Тараз-арена спорт сарайында жеңіс күніне арналған ордабасы және таэквондо ұлттық командалық ойыннан халықаралық турнир өтті. Салтанатты ашылу екі күндік жарысқа қатысушылардың көрсетілімдерінен басталды. Тараза өткен турнирде 6 жастан 17 жасқа дейінгі 350-ден астам балалар мен жасөспірімдер 5 жас санаты бойынша бақсынады. Қонақтар қатарында Ұлы Отан соғыс ардагері Шалданбай Шумбаев, облыс әкім орынбасары Еркін Исімбаев шақырылды. Спорттық шара ордабасы командалық ойынның Қазақстандық федерациясы мен облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасын ұйымдастырумен өтті. Ежегодно к нам приезжают спортсмены. Жыл сайын бізге Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, тіпті Ресей қалаларынан спортшылар келеді. Бұл спорт түрі балалардың патриотизмін дамытады. Жасөспірімдерді және жастарды физикалық және психологиялық тұрғыдан Қазақстан армиясы қатарында қызмет етуге дайындайды. Компьютерге тәуелділікпен де күреседі. Қазақстанның 10 облысында ордабасы командалық ойынның Қазақстан федерациясының филиалдары бар. Біздің президент, біздің үкімет спортты қолдайды деп үміттенеміз. Ордабасы командалық ойыны әлемдік деңгейге шығады. Қазақстанда әлемдік спорт аренасына өтереді. Бұл спорттық іс-шараға Қостанай, Түркістан облыстарынан, Астана, Алматы, Шымкент мегаполистерінен, сондай-ақ Өзбекстанның спортшылары қатысты. Я приехал из Узбекистана. Мен Өзбекстанның Ташкент қаласынан Таразға келдім. Мен 5 жыл бойы таэквондомен айналыстым. 4 дүркін халықаралық чемпион, Өзбекстанның 2 дүркін чемпионымын. Мен 11 жастамын, салмақ дәрежем 35 келі. Ордабасы ойынның ережелеріне сәйкес қарсылас командалар алаңның ортасында сап түзеп, өз аумақтарының туын қорғап, жекпе-жек арқылы нысанға қарай жылжиды. Жекпе-жекте жеңіске жетсе, бүкіл команда алға қадам жасайды, жеңілсе бір қадам артқа. Тек рұқсат етілген соққылар мен әдістер қолданылады, яғни жарақат алу қаупі аз. Жарыс қорытындысы бойынша үздік командалар дипломдармен, медальдармен және кубоктармен марапатталады. Айылым Шасилова, Ербол Аджақаш, 77 News.